Сәлем, достар, сіздермен бірге Аза KZ. Достар, мен деген ертең 12-де стримге шығатын боламын. Міндетті түрде көріңіздер. Шын айтам, ертең точно шығам. Күмәнданбаңыздар. Ертең керемет болады менің ойымша. Өте керемет стрим болады. Мен ойын түсіретін боламын. Так. Ал енді қараңыздар. Мен американский үй жасадым просто. Ерігіп. Ал енді ішін қараңыздаршы. Міне, мына жерде мында отыруға болады. Ана жерге де отыруға болатын, бірақ оны Мистериус бұзып тастады, өздеріңіздер де білесіздер. Ол кім екенін мен онымен күнде түсірген видео. Так, міне. Қазір мен өз комнатамды көрсетейін. Міне, өте әдемі комната. Ертең шын айтамын, достар, мен 12-де, тура 12-де стримге шығатын боламын. Міндетті түрде көріңіздер. Сонымен көріскенше, видеоны лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар. Көріскенше, достар.